Кім лайк басады, Құдай тағала ол лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандар іштің айтпай ақ қоямын, өздерің біліңдер. Қайырлы күн, құрметті халқым. Бізге Тоқаев өтірік театр жасап, бір жылда 1500 қазақ өлген МИТТАЛдың компаниясын жабамын деп айтқан еді. Ал енді халықтың тынышталған соң миллиардерге өз атынан алғыс хат жазып, қазақ халқы сізді қолдайды деп ұялмай өтірік айтқан. Атаның басы қазақ МИТТАЛды жек көреді. Бізбен келіссеңіз, лайк басыңыз. Әлде МИТТАЛ жақсы компания ма? Комментарийге жазыңыз, халықтың шынайы пікірін білейік. АрселорМиттал Теміртау, Ақбас директоры Владимир Яблонский қыр президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың алғыс хатымен марапатталды. Тәуелсіздік күні қарсаңында қалалық мәдениет сарайында бірлесіп жұмыс істеп, аянбай еңбек еткен мамандарға құрмет көрсетілді. Олардың ішінде қоғам қайраткерлері, қала белсенділері, ардагерлер және тағы басқа қызметкерлер қыр президенті сайлауына үлкен үлес қосты. Теміртау қаласында президенттік сайлауды сапалы дайындауға және өткізуге қосқан үлесі үшін мемлекет басшысының атынан алғыс хаттарды Аманат партиясы Қарағанды облыстық филиалының жауапты хатшысы Бекзат Алтынбеков салтанатты түрде табыс етті. Ол сала мамандарының күш-жігерінің арқасында кезектен тыс сайлаудың жоғары деңгейде өткенін атап өтті. Құрметті жерлестер, құрметті партияластар, ең алдымен баршаңызды еліміздің үлкен мерекесі Тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміздің тұғыры биік, әрбір қазақстандықтың ғұмыры ұзақ та мәнді болсын дегім келеді. Құрметті әріптестер, біз саяси науқанды аяқтап үлкен іс тындырдық, деді Бекзат Алтынбеков. Марапатталғандардың қатарында АрселорМиттал Теміртау, Ақбас директоры Владимир Яблонский де болды. Ол сайлауға қатысу тек азаматтық парыз емес, сонымен қатар өз қалаң мен еліңнің тағдыры үшін жауапкершілік екенін алға тартты. Бұл президентіміздің АрселорМиттал Теміртау, ақ еңбек ұжымының жетілгендігіне, ел тағдыры мен тұрақтылығы үшін жауапкершілігін көрсететініне берген үлкен бағасы, деп қосты Владимир Яблонский. Былтыр 5 қаңтарда 29 жастағы қызылорда тұрғыны Фархат Омаров полиция ғимаратының алдына халықтың мұң зарын айтуға шықты. Дүрбелең кезінде ол алдымен аяғына, ізінше кеудесіне тиген оқтан көз жұмды. Қазір оның үстіне бірнеше бап бойынша тергеу жүріп жатыр. Ағасы Мақсат марқұм інісіне жала жабылып отырғанына сенімді. Жақында Қызылорда облыстық қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық мамандандырылған сот Фархат Омаровтың үстінен қозғалған қылмыстық істі прокуратураға қайтарды. Былтыр 22 желтоқсанда өткен алдын ала сот тыңдауында тергеу кезінде қылмыстық іс жүргізу заңының талаптары өрескел бұзылғаны анықталған. Атап айтқанда, қаза болған Омаров іс бойынша күдікті деп танылған күннен бастап тергеу ісі адвокаттың қатысуынсыз жүргізілген. Марқұмның ағасы Мақсат Омаров інісінің заңды өкілі ретінде қорғаушы болып тағайындалғанымен, іс материалдарымен таныстырылмағанын және іске тіркелген дәлелдер бұрмаланғанын айтып отыр. Не болды? Қызылорда қаласының тұрғыны Фархат Омаров 5 қаңтарда облыстық полиция департаменті жергілікті полиция қызметінің алдында кеудесіне тиген оқтан қаза болған. Сол жерде оған 2 рет оқ атылған. 1 рет оң жақ аяғына, 2 рет жүрек тұсына. Бірақ оның өлімі бойынша жүргізілген сот медицина сараптамасы қорытындысында аяғына тиген оқ көрсетілмеген. Ағасы Мақсат Омаров мәйітханада жатқан інісінің аяғына тиген оқтың ізін ұялы телефонына түсіріп алған. Ол інісі қаза болардың алдында 5 қаңтарда Қызылордадағы Назарбаев даңғылында өткен митингіде халықтың мұңын жеткізу үшін жиналған жұрттың ортасына шығып, елде жемқорлық жойылса, жағдай түзелетінін айтып, халықты бірігуге шақырып, сөз сөйлегенін айтады. Ініме 5 қаңтарда жергілікті полиция қызметі ғимаратына басып кірді деген айып тағып отыр. Фархат полиция ғимаратының ауласына да кірмеген. Сыртында тұрған, қасында достары болған. Ол сол күні халыққа оқ атылғанын көріп, жергілікті полиция өкілі Жандос Естаевты шақырып алып сөйлескен. Жандос Естаев қоршаудың ішінде, аулада тұрған. Фархат оған: «Ей, не істеп жатсыңдар? Жаңа өзендегі оқиғаны қайталамаңдар, халықты атпаңдар, қарусыз екенін көріп тұрсыңдар ғой», деп айтқан. Сол сәтте бірінші оның оң аяғынан атқан. Аяғына атқан кезде шегініп бара жатқан адамды жүрегінен тағы атқан. Сосын қасындағы жігіттер оны жедел жәрдем көлігіне салып жіберген, дейді Мақсат Омаров. Қазір марқұм Фархат Омаровқа жаппай тәртіпсіздікке қатысу, билік өкіліне күш қолдану және күзетілетін нысанға басып кіру деген 3 бап бойынша айып тағылған. Мақсат Омаров інісіне тағылған айыптың біріне де келіспейді. Ол: «Ініме жала жабылып отыр», дейді. Негізгі айғақ болар оқта, қаруда жоқ. Іс бойынша Қызылорда қалалық полиция басқармасы жергілікті полиция қызметі бөлімінің патрульдік полиция батальонының рота командирі Жандос Естаев жәбірленуші деп танылған. Ол былтыр 5 қаңтар күні облыстық полиция ғимараты ауласында Фархат Омаровпен сөйлесіп тұрғанда арқа тұсынан оқ тиіп жарақат алған. Оқ Естаевтың да Омаровтың да денесін тесіп шыққан.
Мақсат Омаровтың айтуынша, тергеу ісінің материалында оқ белгісіз қарудан атылған деп көрсетілген. Қаруда оқта болмағандықтан сот баллистика сараптамасы жүргізілмеген. Қаңтар оқиғасында қаза тапқан қызылордалы Фархат Омаров сол жақта пен оның ағасы Мақсат. Ағасы Мақсаттың айтуынша, Естаев өзіне кім оқ атқанын білмейтінін және тергеуде де өзін Фархат Омаров атты деп нақты көрсеткен жауабы жоқ екенін жеткізді. Бірақ іс бойынша 5 полиция қызметкері куә ретінде тартылған, әрі олар Фархатқа қарсы жалған куәлік беріп отыр, дейді ол. Іс бойынша куә делінген 5 полицей Естаевті інім атқанын көрсетіп отыр, бірақ дәлелдері жоқ. Олар бір дәлел ретінде тергеуде берген жауабында облыстық жергілікті полиция қызметінің ғимараты алдында бақылау камерасына түсіп қалған видеода қару ұстап жүгірген жігітті менің інім деп көрсеткен. Бірақ ол жігіттің үстіндегі күртеше басқа. Сол күні Фархаттың үстінде болған оқ тесіп өткен күртеше үйде ілулі тұр. Оның түсі де, өзі де басқа. Оқ інімнің жүрегінен кіріп, бүйрегінен шыққан. Осыны айтқан кезімде бұл видео істен алып тасталды. Бірақ сонда да олар Фархат атқанын көрдік деп жалған куәлік беріп отыр, дейді Мақсат Омаров. Марқұмның ағасының айтуынша, бұрмаланған дәлел болған емес. Полиция тергеуінде дүрбелең күні марқұмның қасында болған Талғат Мештәлі есімді досы телефонынан біреуге Фархат полицияға оқ атты деген хабарлама жіберген деп жазылыпты. Талғат жақында менімен сөйлескенде ондай сөз аузымнан шыққан жоқ. Мен Фархаттың қолында қару болған жоқ, керісінше Фархатты атып тастады деп айттым, деп жазбаша жауабын берді. Кейін соны дәлелдеп, Талғаттың жазбаша түсініктемесін прокуратураға апарып бергенде, олар істегі жауапты басқаша өзгертті. Енді біз дұрыс түсінбей қалған екенбіз, деп отыр. Сонда үндемей қалсам, солай жіберейін деп отыр ғой істі, дейді Мақсат Омаров. Террорист қайда? Марқұм Фархат Омаровтың үстінен әуелі жаппай тәртіпсіздікке қатысу және терроризм актісін жасау бойынша іс қозғалған. Кейін бұл тергеу қаулысының күші жойылып, жоғарыда аталған үш айып тағылған. Мақсат Омаров былтыр сәуірде Қызылорда облыстық прокуратурасы інісіне қатысты істің баптарын өзгертіп, келісемін деп қол қойғызып алған, дейді. Еш жиып үлгермеген аласапыран кезде терроризмге қарағанда жеңілдеу деген айыптарға амалсыз көніп қол қойып жібергенмін. Себебі басында Фархат мемлекеттік нысанға кірген шығар, қолында бір нәрсе болған шығар деп ойладым. Кейін маған Фархаттың қасында болған достары ол ғимараттың ішіне де, ауласына да кірмегенін, оның қолында қару түгіл, еш нәрсе болмағанын айтты. Олармен сөйлесіп, жазбаша жауаптарын алған соң, бас прокуратураға бастапқы келісімінді бұзу туралы арыз жаздым, дейді ол.